Şişinsk qalasındağı Jaqsy 2 sport bazasında dzyudodan jastar arasında Bögenbay Batır atındağı dasturlı respublikalıq turnire ötti. Tatami törine birnişe öñirdiñ 100-den astam ümitkerleri qatısıp, kış sınasta. Mine osı keñde jarıq at çaptırım zalda dzyudodan Paris Olimpiadasının çempionu Yıldız Simetov'ta oku jattıgı jıyındarına gelip mañdayı ter tökken bolatın. Tulpar oynagan yerde tük kalat demekşi Bögenbay Batır atındağı respublikalık turnirge jıynalgan jas ösürüm dzyudoşular da ağa jolun jalgau üşin mine tatamide ak ter kök ter bolup mañdayı terlerin tökudü. Tanımal dzyudoşu, belgili sport menedjeri Tursunbay Tokkojinov Bögenbay Batır atındağı osınau jarısta Ерементау, Степногорск қалаларында сан мәрте өткізіп, талай мықты дзюдошыларға үлкен спортқа жол ашып берді. Оның бұқаралылығы жыл озған сайын артып, олимпиада ізбасарларын дайындауға серпін жасады. Осы жолғы дзюдошылар турнирі де тартыспен басталды. Осы жарысқа біз Таханов Марат ағай мен және облыс бапкерлерімен оқу жаттығу жиынына бардық Семей қаласына. Семей қаласынан оқу жаттығу жиынынан келдік. Onun altında Özbekistan'a барып кайтканбыз. Оқу жаттығу жиынына. Осы жарысқа тыңғылықты жақсы дайындалдық. Лондон олимпиадасына қатысқан еліміздегі шебер дзюдошының бірі Еркебұлан Қосаевтың бапкері бүгіндері Абай облысында жемісті еңбек етіп жүр. Бұл региондарда дзюдоны үлкен деңгейде насихаттау және бұл жарыстың беретіні бұл республикалық календарға енгізілген жарыс. Екіншіден бұл осында күрескен палуандар, бірінші, екінші, үшінші орын алған палуандар спорт шеберін үміткер атағын алады. Жарысты ұйымдастырушы Тоқужинов Тұрсын Серікш деген азамат, әріптесіміз. Сол бірге қаншама жыл осы дзюдоның пұшпағын илеп жүрген бапкерлеріміз. Татами үстіндегі тартысты белдесулерде блокшы бұлғынған дзюдоның айла тәсілдерін жетік меңгерген жастар жүлдегер және жеңімпаз атанды. Оларға Ақмола облыстық дзюдо федерациясы мен жергілікті кәсіпкерлер қаржылай қолдау көрсетті. Қалымбек Мұхамеджан, Сарыбек Құлатайлы, Алмас Садуақасов, Бөкші ақпарат спорт.